Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаш Нақатова. Қаңтардың бірінен бастап тауарлы газ құны қымбаттайды. Мәселен, қарапайым халық пен жылу таратушы компаниялар 1000 текше метр газға енді 7523 теңге төлейді. Яғни баға 19% көтеріледі. Ал заңды тұлғалар үшін 1000 текше метр газ 12081 теңге болады. Бағаны көтеру арқылы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы инвестициялық бағдарламаларды іске асырмақ. Сонымен қатар жаңа жылдан бастап су, жылу, кәріз тарифтері өседі. Суға тарифы 116 теңге 80 тиын, қосылған құн салған қоспағанда бір текше метрге құрайтын болады. Кәріз жүйесіне 108-де 52 тиын, трансэнергоның бағасы қосылған құн салған есептемегенде 3332 теңге 43 теңге гигакалориясын құрайтын болады. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 7.5% жоғары. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Елдегі жаңа және ең жетілдірілген әйелдер мен балалар дағдарыс орталығы бірінші болып Ақтөбеде тұрғызылды. Нысанды ашу салтанаты бүгін өтті. Мұнда тұрмыста зорлық зомбылық көрген қыз келіншектер балаларымен жарты жылға дейін тұралады. Дағдарыс орталығының ерекшелігі және мұнда көрсетілетін қызметтер туралы Айман Болатқызы айтып береді. Сәңкібай батыр даңғылындағы нөмірі бірінші үйдің ғимаратында әйелдер мен балалар дағдарыс орталығы орналасқан. Бүгін жаңа нысанды ашу салтанаты өтті. Жанұя болғасында да ыдыс сындырылмай тұрмайды дейді қазақ айтады. Ыдыс сындырылғаннан кейін оның артынан әңгімесі болады. Бұл әңгіменің неше түрлі аяғы нәтижесі болады. Кейбірде ұрыс болады, бірін бірін түсінбеушілік болады. Әсіресе мынау әйелдер жағынан қанша дегенмен әйелдер нәзік болғаннан кейін өкінішке орай кейбірде сол тұрмысқа байланысты кейбір қиыншылықтарға душар болады. Сондықтан уақытша қиыншылықтарды жеңу үшін біз ол кісілерге жағдай жасауымыз керек. Қариялар қашанда балашағаның амандығын тілеген. Аналар мен балаларға пана болар мекеннің қызыл лентасында ауыл ақсақалдары кесті. Бұл мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы. Ауданы 3000 шаршы метрге жуық, үш қатарлы зәулім ғимараттың құрылысына жеке инвестиция тартылған. Бұл мекемені ашуға біздің мекеме 300 миллионнан астам қаражат жұмсады. Бұл мекеме өзіміздің жеке қаржыдан шықты. Бірақ бұл мекемені ашуға Ақтөбе облысының әкімдігі белсене көмектесіп. Жаңадан мектеп салынса қуанамыз, балабақша тұрғызылса қуанамыз. Ал Қазақстанда жетімдер, қарттар үйі көбейіп, кеңейтіліп жатса, дағдарыс орталықтары пайда болып жатса, бұл ұлттық қайғы дейді облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия хатшысы Ақмарал Хон. Бірақ тағдырдың тәлкегіне түскендерге көмектесуден басқа амал жоқ. Дағдарыс орталығының ашылуы біздерге өте жаңағы үлкен көмек деп айтуға болады. Неге десеңіз, ол әйелдер деген түнде жаңағы күндіз шығып кетеді де күйеулерімен жаңағы зорлық зомбылық көріп, сонда баратын жерлері болмай біздерге келіп, біздерге үй беріндер, жаңағы общежитие беріндер деп сұраған кезде осындай бір орын болса, жаңағы уақытша орналасатын тіпті жақсы болар деп біздер көптеген жиналыстарда, мына Астанаға барғанда ұлттық комиссияның отырыстарында көп айтып жүреміз. Елде 30-ға жуық дағдарыс орталығы бар, бәрінде бірде интернаттары жоқ. Ақтөбеде пайда болған орталықтың ерекшелігі де сонда 130 жатын орны бар. Әйелдер жағдайын түзеп алғанша жарты жылға дейін осында тұралады. Әйелдер орталықта әлеуметтік психологиялық сауықтырудан өтеді. Ол үшін мекеме ұжымы психолог, заңгер, дәрігер мамандардан жасақталып жатыр. Сондай-ақ белгілі бір кәсіпке үйрету, жұмысқа орналасып кетуіне көмектесу жұмыстарда жүргізілетін болады. Орталық қаңтар айында алғашқы тұрғындарын қабылдай бастайды. Барлық облыстарда біздер болып жүрміз, ондай дағдарыс орталықтарды көріп жүрміз. Ол жерде 20, ең кемінде бір 50 адамға арналған. Ал біздерде енді 100 адамға, бұл жерде әр түрлі категориялармен жаңағы түсетін әйелдер өте көп. Тек қана тұрмыстық зорлық зомбылық емес, бұл жерде жаңағы трафик деп айтамыз. Бұл жерде жаңағы мына балалар үйінен шыққан қыз балалар, олар да мүмкіншілігі бар осында келіп, жаңағы 6 ай тұруға болады.
өздерінің жаңағы шаруаларын дұрыстап, документтерін дұрыстап, немесе түрмелерден шығады әйел адамдар, баратын жерлері болмайды, ондай адамдар да біздерге шағымданып келді. Облыстық ішкі істер департаментінің дерегінше, биыл қыз келіншектерге қарсы жасалған 17 қылмыс тіркелген. Үш әйел қайтыс болды, оның екеуі өз күйеуінің қолынан қаза тапса, біреуін туған бауыры өлтірген. Үшеуінде де қылмыс ішімдік буымен жасалған. Ал тұрмыста әйелді ұрып-соғу, кемсіту, балағаттау, зорлық-зомбылық көрсетуге қатысты 3000-нан аса әкімшілік заң бұзушылық тіркелді. Онда да Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 108-109, яғни денсаулыққа жан күйзеліс жағдайында зиян келтіру, қажетті қорғаныс шегінен шығу кезінде денсаулыққа ауыр зиян келтіру баптары бойынша іске полиция араласпайды. Бұндай жағдайда зардап шегуші тікелей сотқа арызданады. Әйелдер істер жөніндегі полиция инспекторлары бұл баптар бойынша істі қарауды өз құзыретіне қайтарып алмақ. Айта кеткен жөн, облыста әйелдер істер жөніндегі полиция инспекторлары аз, 6 ғана. Хромтау, Алға, Мұғалжар, Шалқар аудандарында бір-бірден, екеуі қалада. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде бүгін экстракорпоральды ұрықтандыру зертханасы ашылды. Ол үшін жергілікті бюджеттен 400 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Мұнда бедеулікті емдеудің соңғы тәсілдері қолданылмақ. Бұл орталық ең заманауи жабдықтармен және медициналық техникамен жабдықталған. Мамандар дайындалды, репродуктологтар және эмбриологтар уже жұмыс істеуге дайын. Облысымызда 2000-ға жақын семья бар, бедеулік проблемаларымен бізде есепте тұр. Соның 600-і осы ұрықтандыруға дайын. Экстракорпоральды ұрықтандыру орталығы репродуктивті технология арқылы жасанды ұрықтандыру әдісін жүргізеді. Облыстық перинаталдық орталығының кеңес беру бөлімінде орналасқан зертхана қаңтар айында жұмысын бастайды. Жасанды жолмен бала сүю үшін бүгінде облыста 2000-ға жуық жұп кезекте тұр. Мемлекет тарапынан биылға бөлінген квота саны тек 40. Қалада босану қабілеті бар 130 мыңға жуық әйел тіркеулі. 1285 әйел жыныстық ауруларға шалдыққан. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарттар және мүгедектердің интернат үйі келесі жылдың жазында күрделі жөндеуден өтеді. Жақсы жаңалықты бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қарияларды жаңа жылмен құттықтап барғанда айтты. Әкім сондай-ақ интернат тұрғындары біраз уақыттан бері сұрап жүрген аялдама мәселесі жақын уақытта шешілетініне уәде берді. Тілші материалы. Қалалық сүт зауыты ауданында орналасқан қарттар және мүгедектер интернат үйінің ғимараты өте ескі, жарты ғасыр бұрын тұрғызылған. Қариялармен бұған дейін кездескен кезде Бердібек Сапарбаев нысанды жөндеуге уәде беріп кеткен. Алайда интернат басшылығы жобалық сметалық құжаттарды дайындап болмай, уақыт жоғалтып алды. Сол үшін бүгін әкімнен сөз естіді. Биыл бастауымыз керек. Неге оны тезірек жасамайсыздар? Мен мына жерге келгенде уәде бердім ғой. Ақша бөлеміз, бастаймыз, ремонт жасаймыз. Осы жерде 170-150 миллионға дом пультырларды ремонт жасаймыз. Мына не болғанын қарағанда. Тем более мында ана кілең үлкен кісілер тұрады. Облыс басшысы уәдесін орындамаған интернат тұрғындары алдында мойындады. Келерсі жылдың жазынан қалдырмай ғимаратты жөндейміз деді. Если все будет нормально, то где-то летом начнем ремонт вашего здания. Есіктер, терезелер бәрі кетті, мына бөлмелерді тұрып водопровод территория ауларына айналасы ол былай көп жұмыс, негізі көп жұмыс ол ескі наты ескі ол кетіп жатыр, бір жағын жөндеп жатсақ, бір жағын жамап етіп жатсақ, бір жағы кетіп жатады. Сол жағынан бізге әкімге айттық, әкім көмек береміз деп отыр. Интернатты қаржыландыру көлемі қысқармайды. Қариялардың қамсыз тұрмысы үшін жыл сайын бюджеттен 260 миллион теңге бөлініп жүр. Ал аялдама мәселесін әкім таяу уақытта шешіп беруге сөз берді. Осы 25 жылда осы өздеріңіз сияқты қанша кісілер осы жерде өмір сүріп жатыр. Енді ол кісілерге мемлекет барлық жағдай жасап жатыр. Осы жерде тұрған кезде сіздер өздеріңіздің үйлеріңізде тұрғандай болып, барлық жағынан дәрігерлік болсын, тамақ жағынан болсын, әдебиет жағынан, өнер жағынан, спорт жағынан, ең негізгісі сіздер өздеріңізді жаңғыз санамасын, қасындағы бірге өздерінің жаңа әріптестеріменен, құрбыларыменен, қатарларыменен бірге өмір сүрсін деп
Бүгін қариялардың бәріне жаңа жылдық сыйлықтар таратылды, ал мекемеге теледидар сыйланды. Қарттар мен мүгедектер интернат үйінде қазір 267 адам тұрады. Олардың 107-сі мүгедек. Спасибо тем, кто придумал этот дом престарелых. Осы интернатты ашқан адамға мың алғыс. Басымда панам болмаса, далада өліп кетермейдім. Тамағым бар, киіміміз бүтін, өмір сүруге болады. Жаңа жылдық кеште облыстық филармония ұжымымен қарттар үйінің өнерпаздары концерт қойды. Қариялар билеп, көңіл көтерді. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Мерекелік құттықтаулар жалғасып жатыр. Бүгін қала әкімі Ілияс Испанов Ақтөбе қаласының құрметті азаматы Ян Тампаевты құттықтады. Ол өңірдің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында ұзақ жылдар бойы еңбек еткен. Ал соңғы жылдары Ақтөбе бейметал құбырлар зауытын басқарып жүр. Өмірінің 50 жылын үздіксіз жұмысқа арнаған азаматтың отбасында біздің арнаның тілшілері де болып келді. Ян Тампаев Ақтөбе қаласының құрметті азаматы. Ол қаланың тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында ұзақ жылдар бойы еңбек еткен. Өткенді еске алған кәсіпкер кеңес үкіметі кезінде қалана сумен жабдықтау үшін құбыр тарту жұмыстарының қиынға соққанын айтты. Ақтөбенің Құндақтықыр су қоймасынан 45 шақырым құбыр тарту қажет болса, Екатеринбург қаласынан бұрын қолданылған құбыр тасылды. Газ құбырынан қалғандары Ақтөбе қаласының тұрғындарына ұзақ жылдар бойы қызмет көрсеткен. Арада ондаған жыл өткенде ауыз су құбырын өзі қайта ауыстырды. Бұл жолы жаңа зауыттың өнімі пайдаланылды. Қаланың сусыз канализациясының жағдайы бәрі қиын болды. Сол кезде жұмыс жасау үшін ешқандай трубаны ешерден алмадық. Қала сусыз отырғаннан кейін осыдан 45 шақырым жерде құндақтырдан су үлкен запас бар. Ол жерде 5 мульдой су шығады. Содан 45 шақырым жерден суға келмек болдық. Еш жерден труба таба алмадық. Екатеринбургқа барып, олардың жаңағы бұрын шығарып тастаған ескі трубаларын жинап алып келіп, соны салып, оның орнына металлон тапсырып әлек болдық. Осы қиыншылық, мен коммуналдық хозяйствода осы сложности 8 жылда жұмыс жасадым. Қалада жасадым, областныйда жасадым. Шахардың дамуы мен өркендеуіне үлес қосқан ақсақалды бүгін қала әкімі Ілияс Испанов арнайы құттықтады, сыйлық табыс етті. Үйіңізге келіп, қолыңызды алып кетейік. Басқа ешқандай не жоқ, шаруа жоқ. Очень скромный, всегда самый скромнейший, интеллигентнейший, умнейший человек. Мен биыл 26 жыл болады. Сіз қандай? Ілияс Испанов өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып, зейнет жасына келсе де тынбай еңбек етіп жүрген Ян Тампаев қалғысын білдірді. 56 жыл бойы үздіксіз еңбек етіп келе жатқан ақсақал, дағдарыс кезеңін өткеріп жатқан Ақтөбе бейметал құбырлары зауытының қайта түлеуі үшін күш салмақ. Құттықтаулар әрі қарай жалғасты. Қала әкімі зейнеткер Галина Иванова, соғыс ардагері Мақай Ақкенжин, қаланың құрметті азаматтары Петр Петлюх пен Бекет Есенжоловтың да үйлеріне құттықтап барды. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік. Облыстық жедел жәрдем ауруханасының мейірбикесі бөлімінде бүгін жаңа жыл мерекесіне орай қайырымдылық шара өтті. Бөлімде оңалтудан өтіп жатқан науқастарды облыстық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығының ұжымы құттықтап келді. Айман Болатқызы толықтырады. Құралай Бәйменова бастаған облыстық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығының ұжымы бүгін облыстық жедел жәрдем ауруханасына келді. Мұндағы мейірбикесі бөлімінде төсек тартып жатқан науқастарды жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Сыйлықтар тарту етті, тез жазылып, үйлеріне оралуларына тілектестіктерін білдірді. Бұл әдемі дәстүр, бұл дәстүр біздің қоғамдық бірлестіктің еріктілерінің, волонтерларының көмегімен де жүзеге асады. Кеше мысалы мына оба аурумен ауырып жатқан науқас адамдарды құттықтап келдік. Сонымен қатар біздің қоғамдық бірлестіктің есігі осындай әдемі жаңа жылдық тәтті сыйлық күткен адамдарға әрқашан ашық, бізге келіп өзіне тиесілі сыйлығын алып кетуіне болады. 20 орынға арналған бөлімде қазір 10 науқас оңалтудан өтіп жатыр. Медбикелер мұнда сырқаттанып төсек тартып қалған әр адамды күні-түні бақылауға алып, медициналық көмек көрсетіп аяқтарына тұрғызып жібереді. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.